Polymetal Қазақстанда ресми түрде тіркелді. Ол алтын өндірісімен айналысатын әлемдегі ірі компания. Инвестор сауда-саттық алаңын Лондоннан Астана қор биржасына ауыстырып отыр. Бұдан отандық қор нарығының отарыне келесі сюжеттен білейік. Полиметал тау-кен саласындағы әлемге әйгілі компания алтын және күміс өндірумен айналысады. Бүгін компания басшылығы тіркеу шараларының Қазақстанда сәтті аяқталғанын хабарлады. Біз үлкен жұмыс атқардық. 500-ден аса инвестормен кездестік. Әрқайсымен жеке-жеке келісу жүргіздік. Тек осылай ғана акционерлерді Қазақстанға келуге көндірдік. Қазақстанда қандай мүмкіндіктер барын айттық. Нәтижесінде дауыс берушілердің 90%-ы бұл шешімді қолдады. Осылайша Қазақстандық қор биржасы жаңа ойыншымен толықты. Бүгінде полиметалдың нарықтағы капиталы 2 миллиард ақш долларға бағаланып отыр. Бір айдан соң ғана бір күнде сатылған акциялардың жалпы құны 805 мың долларға жеткен. Бұл компанияның сенім үдесінен шыға білгенін білдіреді. Инвесторларға жайлы алаң ұсынуға дайынбыз дейді мамандар. Бұл не деген сөз десек, енді ірі институционал инвесторлар, осы полиметалдың акционерлары, оның ішінде миллиардтаған активтері бар, BlackRock, Vanguard, Норвегия қоры сияқты инвесторлар, яғни біздің алаңымызға келіп отыр. Енді жергілікті акциялармен де қызығушылықтары болған жағдайда сауда-саттық жасай алады. Яғни еліміздің нарығының өтімділігі, ликвидності өсуіне едәуір өзінің пайдалығын алып келіп жатыр. Әзірге Polymetal Астана қор биржасында тіркелген ең ірі компания. Жаңа ортада жұмыс бастауға мүмкіндік алған компанияның жоспары да ауқымды. Назерке Тоғжан, Мұрат Арыпханов, Хабар 24.